Достар, бүгін біздер Roblox ойын жалғастыратын боламыз. Менің қасымда інім бар. Ол машинаның ішінде. Міне, отыр. Ал, кеттік, біздер машина айдаймыз. Ой, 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 не болып кетті? Ой, мына машина тартпайды екен. Қой, таста. Ой, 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 таста. Тартпайды мына машина. Ой, тастай. Так, сіздерде қатты жүретін қандай машина бар? Мынаны. О, әне Еркош інім жүр ғой. Ей, мынау қашан шығады? Шықты. Шықты? Ламборджини шықты ма не? Қақты? Жоқ қой? Бар ғой. А, міне шықты. Достар, сіздерге ше бір машина мынандай. Деген аузын көрсетейін ба мынаның? Ламборджини, Курус па, Урус па, аты сондай әйтеуір. Ұмытып қалдым. Қара. Опа, ой. Кеттік біздер, кете берейік. О, мына машина нормально жүреді. Так, біздер не істейміз енді? Еркоштың үйіне барайық онда. Еркош шамалы, сәлем достар деп айтсын. Сәлем достар. Так, біздер не істейміз? Әрине тауға мінеміз. Давай, давай, давай. Хороший. Хорош, сила. Мынау кімнің үйі? О, міне мынау Еркоштың үйі екен. Алдында Еркоштың үйі бір этаж сондай сияқты. Өзгертіпті. Шығайық. Кеттік, үйін қарап қойдық. Үйді екінші этаж салған. Мықты. 75 мың бар. 75 мың? А? 25 мыңға парковка алып ал да, сосын машина алып алсайшы. Мә, 75 мыңға бір машина келеді. Удаление дегенді басып жіберші. Қасына тағы да 25 мың қосты, ана ше 100 мың теңге. Уже алып қойдың ба не? Жоқ. Дұрыс қой, парковка алыпсың ғой. 50 мыңға бірдеңе алып қойдым. 50 мыңға емес, 75 мыңға бір мынандай машина алып алсай, тағы да бар. 150 мың, а, міне 75 мың. А, 675 мың ба? Мынау 25 мың. Жоқ, алма, алма, оны мына 70 мыңға алып алсай мынаны. Ой, оны тартпайды. Онда мына 75 мыңға мынаны алып ал. Так, біздер үйін қарай берейік. Еркошқа күшті машина алдық қойған соң, вот чисто. Мына жерге ше, достар, менің үйімде мына жерде деген не бар ғой, подвал бар ғой. Әдемі подвал. Е, мынаны қара. Қара. Не? Төбесіне шығып кетесің. Не? Қара. Қара. Қақта? Не, жер көрсетейін. Қара, мынау ғой, иә? Мхм. Қара. Күшті. Прям крышасына. Мына жер сен салсай енді. Салмай-ақ қой негізі. Машина алып ал, сосын барып Болатша сала бер. машина аламын. Сосын сенімен жарысып, көресің ба? Көреміз, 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 Көресің көреміз. ба, ұрысың ба? Е, көреміз де соны, көреміз, жарысамыз. Чисто. Ұрысың ба, ұрысың ба, соны жарысамыз. Сосын мен айырып қойдым, сосын болды. Қой, е. Кеттік, сенің үй жағыңда қарап қайтайық. Давай, давай. Кеттік, барып қайтайық. О, уже 22 жиналып қойды. 73 мың бар. 2-ақ мың теңге керек. Қазір тұр. 2 мың жинала берсін. Просто мен алдында Еркоштың үйін 2 этажды қылып салуға көмектестім. Содан мынандай 2 этажды болып кетті ғой сосын деген бұл. Чё там? Қандай? Қанша теңге бар? Менде 8 миллион 316 О, мың үш мың теңге сегіз жүз он жинап жеті. О, кеттік, Еркошқа жестко машина бар. Е, мен мына машинамен жарыспаймын мен. Сонымен жарысайық. Ең қатты жүретін машинам Ой, бар менің. тартыр, менікі қатты жүрмейді ғой. Е, сенікімен шамалы объемы бірдей машинамен жүрейік та. Сенікі шамалы мынадан кішкентай ғой, мынаның объемы үлкен ғой, томпақ еще. Ойбай. Алдым. Е, Еркош деген машина алды. Машина. Иә. Иә, иә. Так, енді біз жарысамыз, достар. Еркош андай бір Ламборджини сияқты бір машина. Типа менікінде ғой. Кеттік, давай, сенің үйіңе шейін. Е, менікі тауда ғой. Иә, бәрібір. Тасташы, мына жерде не қалың, мынандай ұзын жер бар. Сол жерде жарысайық одан. Давай. Мына жақта ма? Қалаға шейін онда. Қаяқта қала? Қазір көрсетемін. Қала осы жақта, қалаға шейін. А, тура жүре береміз, ака. Тоқта, ай. Сосын бұрыламыз. Е, тоқта деймін. Тоқта. Е, анау тоқта десем. Кеттік, давай бір. Татыр. Е, Татыр, кел менің қасыма. Мына жерге кел. Давай, давай. Сен тұра берші, мен өзім келемін. О, кел. Қатып жатырмын. Кел мына жерге. Нормально, сен шамалы жүр. Ой, мынау жүріп кетті. Артқа, артқа бер. Артқа берейін деп жатырмын сол. Е, жүрмей жатыр артқа. О, хорош. Тоқтат келмесін артқа. Шамалы жақындашы. О, Татыр, татыр. 1, 2, 3, кеттік ал. Опа, мына жерде косяк бар еді ғой. А, иә, косяк бар айтпақшы. Ох, мен қадалып қалдым. Мен де қадалып қалдым. Еркошка айдаласына кетіп қалды. Ой, мен қадалып қалдым, Еркошқа. Жол берме, Еркош жаман қадалып қалды. Ё-моё, ей! Мә, мен суға құлап кеттім. Өзіңнен көр. Өзіңнен көр деймін. Қалаға келгендер қайта береді. Давай, давай. Сен нешейін бар? Сен нешейін? Ойбай, ойбай. Мен уже келдім. Мынау қуып жатыр. Ей, артқа, артқа. Ау, алдыға кетіп бара жатқандай ақ, артқа бер десін. Бірақ. Ә, мен бір қуысқа тақалып қалдым онда. Қалаға кел бірақ. Йо, ей, ей! Міне 60 мың кетіп барады, онша Тойота алып ма? 60 мың кетіп барады. А, енді барып тапты ма? Сен просто дұрыс баспай тұрған ау. А то қатты жүреді, Тойотаңнан жақсы жүреді анау. Е, мен қаққа кетіп қалдым. Мына мостың дәл астында жүрмін ғой мосттың. Келдім, Ахон, сенің үйіңе. Е, мен де уже келдім мен үйіме. Қумаш, мен сені бір мың деп қойдым, а? Сонда не істеп жатқанын? Не істеп жатсың? Айналып жатырмын. Қумаш? Көрдің бе? Татыш, конкретно бауырым, мен қатты жүретін машинамен жарысасың ба? Жарысамын. Өте қатты жүреді анау. Міне, мынандай машина шығарып қойдың сен. Ой, ол машина тартпайды. Мынандай машина. Нормально машина шығарып аламын. Не, сен менікіндей машина шығарып қойсың? Давайте сенікіндей машинамен жарысайық. Давай, дәл сондаймен жарысайық. Сенің машинаң қандай? А, мынау соңғы жақтарында емес пе? 75 мыңға бар ғой. Мынау ма? Ой, Так, көрейік. Мынау ма? Иә, сол ғой. Татыр, татыр, татыр. Ойбай, мынау қалай қалай қотады? Грин дей ма? Давай, бір. Татыр, татыр, мен парковка үстінде отырайын. Да, мен уже қаланы жаттап алдым. 1, 2, 3. Я, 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 менікі жүрмей қалды. Бас, давай. Екеуміздікі де бірдей машина ғой. Тартпай қалады соңына келгенде. Қой, е. Иә, тартпай қалады. Сөйлесең де өзі. Әдемі келатырмын ғой мен. Сен алдың. Қызыл болды, менде уже 85 мың келатырмын. Ой, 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 малдың тартпай қалады мынау. Е, смело өтіп кеттім ғой мен қасыңнан емес. Тартпай қалды. Тартпай қалды мынау. До конца Азыстың қасына келеміз. Екі үш сары жай. Прямо. Азыстың қасына кел. Ей, не болып қалды мынау? Азыстың қасына кел. Ой, жай. Так, онда достар, Еркош жеңіп кетті дейік. Біз осы жерден видеоны аяқтайық. Аман сау болыңыздар. Каналға тіркеліңіздер. Ой, құрсын.